Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Алмат телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда әріптесім Аяулым Көлжігіт. Және Әлібек Шынтемір. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Жамбыл облысында 30-дан аса оқушы тамақтан уланып ауруханаға жеткізілді. Алматыда соттың шешімімен бірнеше тұрғын үй мен нысандар сүріледі. Бүгін мәжілісмендер бизнеске түсетін салмақты азайтуға бағытталған заң жобасын мақұлдады. Қазақстанда 2025 жылдың соңына дейін 5G желісі іске қосылады. Жамбыл облысында 30-дан аса оқушы тамақтан уланып ауруханаға жеткізілді. Сұмдық жайт Байзақ ауданына қарасты Нығметулла Кейікбаев атындағы мектеп гимназиясында болған. Түскастан кейін 70-ден аса оқушымен білім ордасының қызметкерлері өздерінің жайсыз сезініпті. Оның 48-і дәрігердің көмегіне жүгінген. Ал мектептің асханасына жауапты жеке кәсіпкердің жұмысы уақытша тоқтатылды. Толығырақ өңірдегі тілші тарқатып айтады. Асқазан ауырып, ақ халаттылардың көмегіне мұқтаж болғандар бірден аудандық ауруханаға барыпты. 33 бүлдіршін мен 2 мұғалімді дәрігерлер бақылауға алып, емдеуге жатқызған. Қазір олардың жағдайы тұрақты. Астан уланғандардың барлығы мектеп асханасынан түстенген екен. Кеше сағат 12:40-та приемный покой осы аудандық ауруханасына 48 ауру түсті, ішіндегі жатқызылған 35 адам. Қазіргі таңда балдардың жағдайы өте жақсы, шағымдары жоқ, құсқаны іші өте қойылды, температуралы бәрі нормада. Оқушылардың әлсіздікке қысу бойынша шағыма кеше түстен күйін тіркеліпті. Жалпы бұл білім мекемесінде 2000-нан аса бала білім алады. Ал мектепті тамақпен қамтуға жауапты жеке кәсіпкер бұдан бөлек аудан бойынша 12 оқу ордасымен жұмыс істейді. Биылғы 10 апрельден бастап біз келісім шартқа отырдық. Егер де жеке кәсіпкер кінәлі болып санатын болса, соттың шешімімен әрине келісім шартты үзетін боламыз. Жамбыл облысы әкімінің тапсырмасына сәйкес қазір республикалық мамандардан, анестезиологтардан, педиатрлардан, токсикологтардан және инфекционистерден тұратын комиссия құрылды. Уланған оқушылардың ата-аналары да мәселені майшаммен қарауды сұрап отыр. Мен балам бірінші есіпті оқиды, соң күтіп отыр. Кеше палау жедік деді, екеуді бітірген тамағын, компотында бітірген. Ол білмеймін. Мен баламам жедім тамақ деп бар, мектеп басталғалы тамағын жейді. Дәрігерлердің сөзінше, науқастарға барлық медициналық көмектер көрсетілуде. Ал аталған білім ордасын тамақпен қамтуға жауапты жеке кәсіпкердің жұмысы жағдайлар нақтыланғанша тоқтатылған. Қазір мектеп оқшауланған, бактериологиялық зерттеу шаралары жүргізілуде. Жомарт Есқара, Ғалымжан Есенбаев, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан. Көпті алаңдатқан Жамбылдағы жағдай Алматыда да қайталанбас үшін бүгін арнайы мониторингтік топ мектеп асханаларын аралады. Биыл мегаполистегі оқушылардың ыстық тамақпен қамтылуына 20 миллиард теңге бөлінген еді. Сәйкесінше президент тапсырмасы бойынша тегін тамақты бастауыш сынып оқушылары ішетін болды. Одан бөлек әлеуметтік осал топтағы 134 мың балаға да жағдай жасалған хабарланды. Ал сол тағам талапқа қаншалықты сай? Бала жейтін ас бағасына лайық па? Барып көріп қайтқан тілші тарқатады. Алматыдағы мемлекеттік мектептің саны қазір 215-ке жеткен. Бұл орта білім беру ұйымдарында балалардың тамақтануын 85 жалғалушы қамтамасыз етеді. Олар күнбегін ас мәзірін ұсынуға міндетті десек, сол мәзірді қадағалау аудан әкімдігінен бастап мәслихат депутаттары, Қазақ тағамтану академиясының өкілдері мен ата-аналардың құзыретіне кіреді. Бүгін осы құрам асхананың жайын, тамақтың құнарлылығы мен санитарлық талаптың сақталуын тағы бір тексерді. 8 групп сформировано. Қоғамдық кеңеспен қалалық мәслихат депутаттарының ұсынысына сай мектеп асханаларын қадағалаудың электронды жүйесін енгізсек пе дейміз. Яғни қанша баланың тамақтануға келгенін, не жеген жемегенін көре алсақ, осы саладағы көлеңкелі бизнесті жоюға болар еді. Сәйкесінше бөлінген ақшаның да тиісінше жұмсалып жатқанына көз жеткіземіз. Мониторингтік топ тағамның дайындалуын ғана емес, асханадағы санитарлық һәм қауіпсіздік талабының сақталуын жіті назарда ұстайды. Тамаққа қажетті азық-түлікке тапсырыс беретін қызметкерлердің жұмысы да қатаң қадағалауда. Өйткені балалардың улануына әсер ететін әуелгі фактор осы.
Знаете, у нас есть 595 правило. Арнай бекіткен 595 ереже бар, бірақ өкініштісі бір жалға алушының қанша асханаға қызмет көрсететіні нақтыланбаған. Сондықтан он не одан да көп мектепті қамтып отырған кәсіпкердің көлеңкелі қызмет істеуі де мүмкін. Ал алып сатар сияқты болған мұндай адамдарды қадағалау қиынға соғып тұр. Осы тұрғыда арнай заң болуы тиіс деп есептеймін. Ведомстволық сараптама тобында ата-аналар да бар. Бала жейтін асқа баға беруге олар да құқылы. Бірінші сыныпта қызым оқиды. Өзі жалғыз бала ғой, бірінші баламыз, тұңғыш баламыз. Сондықтан бізге қызық келіп қараймыз. Біз күнделікті Инстаграм парақшасында жариялайды. Біздің әкімшілік, мектептің әкімшілігі. Біз оны күнделікті қадағалап, қарап отырамыз. Кейбір ата-аналар бар, мен баламның осындай нәрсеге аллергиясы бар деп айтып отырады. Бұған дейін елдің оқу ағарту министрлігі республика бойынша тегін тамақтану құны орта есеппен 577 теңге деген еді. Мұндағы ең жоғары баға 800 теңге болып Алматы қаласында байқалған. Ал бала тамағының сол бағаға сай болуы ендігіде жиі тексеріледі. Мадина Оқас, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Мектепте берілетін тамақ қатаң тексерістен өту керек. Тіпті асханада жұмыс істейтін қызметкерден бастап, астың технологиялық дайындығы анық болуы тиіс. Жалпы балалардың тамақтан улануына әсер ететін факторлар қандай? Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа Алматы қаласының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті тамақтану нысандарын бақылау және қадағалау бөлімінің басшысы шыққалы тұр. Қайырлы кеш, Кенжегүл Қонысбайқызы, айтыңызшы, бір адам емес, жалпы жаппай улануға не себеп болады? Қайырлы кеш. Санитарлық дәрігер ретінде айта кететін болсам, келесідей факторлер тағамнан улануға алып келуі әбден мүмкін. Ол ең бірінші нау бактерия носитель дейміз қой, бактерия тасымалдаушы жұмысшылардың қоғамдық тамақтануы орындарында жұмыс істеуі. Олардың өз мезгілінде санитарлық тексерулерден өтпеуі медициналық. Сонымен қатар әрине ең бірінші орындарда ол өзінің жеке гигиена. Сонымен қатар тағам тасымалдау кезінде уақытының дұрыс болмауы, жаңа сапасының дұрыс болмауы және тағамның дайындалу барысында технологиялық процестердің дұрыс қолданбауы, дұрыс істелінбеуінің әсері әбден алып келуі мүмкін. Ал тамақ жеткізушілерге қойылатын талап қандай? Мүмкін осы жағын қатаңдату керек шығар. Мердігерлерге келетін болсақ, әрине ең бірінші біздің талап ол тағам қауіпсіздік стандарттарының талаптарын орындалуы болып табылады. Сонымен қатар әрине ол алып келген тауардың ол сапасына қатысты, сапасының жоғары болуына, уақытылы алып келуі, сондай және де әрбір тауардың сертификатының болуы міндеттелінеді. Жақсы, ақпарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан Алматы қаласының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті тамақтану объектілерін бақылау және қадағалау бөлімінің басшысы Кенжегүл Қонысбаева болды. Біз жалғастырамыз. Еліміздің мектептерінде буллингпен күрес күшейтіледі. Оқу ағарту министрлігі білім ошақтарында педагог, психологтардың жүктемесін азайтуды көздеп отыр. Мамандардың неғұрлым тиімді жұмыс атқару үшін білім беру ұйымдарында психологиялық қызмет ережелері қабылданды. Міндетті құжаттардың тізбесі қысқартылды. Бастама балалар арасындағы келеңсіз құбылыстардың санын азайтуға бағытталған. Жеткіншектерді зорлық зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу мәселелері де күн тәртібінде. Қазіргі таңда еліміздің 8 өңірінде психологиялық қолдау орталықтары жұмысын бастады. Бұл өз кезегінде бала мен мұғалімнің арасындағы байланысты нығайтуға бағытталған. Есірткі мен ішімдіктен арылмай жүргенде ойын құмарлармен гаджетке сағаттап телміріп отыратындар қатары көбейіп барады. Бұл туралы Алматы қалалық психикалық денсаулық орталығының директоры Сапар Рахменшиев мәлімдеді. Шаһардың бас психиатрының сөзінше орталықтың сенім телефонына келіп түсетін қоңыраулардың көбі лудоманияға қатысты екен. Сондай ақ бұл диагноз алкоголизм мен нашақорлыққа ұқсас дейді. Өйткені құмар ойынға кіріп кеткен адамның ағзасында адреналин мен дофамин бөлініп эйфориялық күйге түседі. Қоғамнан оқшау ұланады, ал гаджетке тәуелділік жасөспірімдер арасында қоғам дертіне айналып барады екен. Бұл денсаулық пен өмір сапасын нашарлатады. Сондықтан дәрігер лудомания белгісі пайда болғанда бірден мамандар көмегіне жүгінуге және балалардың ұялы телефонды пайдалану уақытын шектеуге кеңес береді.
Алматыда екі газель мен жеңіл автокөліктің қатысуымен болған ірі жол апатынан бір адам зардап шекті. Жүк көліктері Әл-Фараби даңғылының бойымен батыс бағытта келе жатқан. Ал оның артынан екі жолақты қатар алып жүруге тырысқан Hyundai Santa Fe ережені елемегендіктен тізгінге ие бола алмай қалған. Нәтижесінде жоғары жылдамдықпен газельге соғылыпты. Бейне жазбадан қатты соққа әсерінен алдағы көліктердің түйісіп қалғанын көруге болады. Апат салдарынан Hyundai жолаушысы жарақат алып, жедел түрде ауруханаға жатқызылды. Ал газель жүргізушілері зардап шекпеген. Түркістан облысының таулы аймақтарында орналасқан 270 жер учаскесі элиталық саяжай құрылысына заңсыз берілген. Бас прокуратура анықтағандай, аталған өңірде азаматтарға жалған құжат ұсыну арқылы 26 жер телімі рәсімделген. Тағы 28-інің орны заңсыз өзгертілген. Аталған деректердің негізінде жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлеріне қатысты 8 қылмыстық іс қозғалды. Жергілікті атқарушы органдар Түркістан қаласы, Сарағаш, Сайрам, Төлеби және Түлкібас аудандарындағы 200 ауыл шаруашылық жерлерінің нысаналы мақсаттарын негізсіз тұрғын үй құрылысы және демалыс аймақтарына өзгерткен. Бұдан бөлек прокурорлардың ұсынысы негізінде мемлекеттік органдар 400-ден астам жерді мемлекет меншігіне қайтару процесін бастады. Алматыда соттың шешімімен бірнеше тұрғын үй мен нысандар сүріледі. Бұл туралы таулы аймақтағы заңсыз құрылысты бақылауға алған қала әкімдігі хабарлады. Шаһар басшысы Ербол Досаевтың тапсырмасымен құрылысты бақылау басқармасы заң талаптары мен құрылыс нормаларын сақтамай салынып жатқан 52 нысанды анықтаған. Соның 20-сы бойынша толық немесе жартылай бұзу учаскені бастапқы қалпына келтіру және нұсқаманы мәжбүрлеп орындауға қатысты сот шешімі заңды күшіне енген. Бұл жерде құқықбұзушылық, меншік иелері, тапсырып берушілер құрылыс монтаждау жұмыстарын рұқсаттама, құжаттамасыз бастап кетеді. Ол дегеніміз біздің сәулет жабдықтау тапсырмасын алу керек, жобаны бекіту керек, кейін Алматы қаласы қала құрылыс бақылау басқармасына құрылыс монтаждар жұмыстарының басталу жөнінде хабарлама тапсыру керек. Аталған хабарлама болмағаннан кейін біз өз тарапымыздан анықтап сотқа іс жібереміз. Сүрілетін тұрғын үйлер мен нысандар Бостандық, Медеу, Наурызбай аудандарының Ерменсай, Нұрлытау, Мирас, Ремизовка, Горный гигант, Бутаковка, Қарғалы және Қарағайлы шағын аудандарында орналасқан. Ал қалған 23 нысан бойынша қазір сот талқылауы өтіп жатыр. 9-на қатысты талап арыз жазу қолға алынған. Қала әкімі Ерболат Досаев Алматы телеарнасының қызметімен танысып, жаңарған түсірілім павильонын аралады. Алаңы екесеге ұлғайтылып, мәдени, зияткерлік және басқа да телевизиялық жобаларды жасауға мүмкіндік ашқан студияда 4 локация құрылған. Көпфункционалды әмбебап кеңістікке келген шаһар басшысы телеарна қызметіне жақсы баға беріп, өндірістік техникалық базаны одан әрі жаңартуға мән берді. Әкім назарына ұсынылған түсірілім кешені 6 жылдан соң модернизацияланып жатқанын айта кету керек. Реконструкция аясында мұнда бейімделгіш декорация салынып, төзімді полимерлі жабында қолданылған. Одан бөлек түсіру және монтаждау жабдықтары жаңадан орнатылып отыр. Осының бәрін көре келе, қала үшін Алматы телеарнасының рөлі ерекше деген әкім ендігіде елдің әр өңіріндегі көрерменнің талабына сай болуды тапсырды. Елімізді жаңа этапына келгеннен кейін, сіздерде осы Алматыда өткен жылдан бастап, осы бір жыл өтті. Енді аржан көрікті, пландарымызды бірген істейімізді, алдымызды 5 жылға келді. Не керек екен, қалай істейміз. Соңғы 1,5 жылда Алматы арнасының телеаудиториясы 70%-ға өсті. Сайттағы қаралымды жылына 45 миллионға дейін жеткен. Коммерциялық кірістермен сату желісінде де көңіл қуантатын нәтиже көп. Ал биылғы жаңа маусымның өзінде 18 тележоба көпшіліктің назарына ұсынылып отыр. Республикалық мәртебеге ие болған телеарнаның осы сынды жетістіктерімен таныстырған арнаның бас директоры өндірістің мемлекеттік тілдегі үлесі 83%-ға жетті деп хабарлады. Өз кезегінде Ерболат Досаев арна жұмына қаладағы оқиғаларды жариялаудағы жан жақтылық пен жылдамдығы үшін алғысын білдірді. Құрметті көрермен, хабарымыздың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Бүгін мәжілісмендер бизнеске түсетін салмақты азайтуға бағытталған заң жобасын мақұлдады. Қазақстанда 2025 жылдың соңына дейін 5G желісі іске қосылады.
онлайн несие алу оңай болмайды. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жаңа қаулы қабылдады. Туман мен жаңбыр, елімізде табиғат тосын мінез танытуы мүмкін. Істің көзін тауып, кәсібін дөңгелетіп отырған азаматтардың жұмысы бұдан былай жеңілдетіледі. Бүгін мәжілісмендер бизнеске түсетін салмақты азайтуға бағытталған заң жобасын мақұлдады. Құжат елдегі кәсіпкерліктің ахуалын жақсарту мақсатында әзірленген. Жобаның жай-жап сарын төменгі палата отырысына қатысып қайтқан әріптесім Кәмшат Мұхамеджан жалғастырады. Бірінші оқылымнан ақ қолдау тапқан жобада 75 заңға өзгеріс пен толықтырулар енгізу көзделген. Құжат негізінде кәсіпкердің көсіліп жұмыс істеуіне кедергі келтіретін бақылау мен қадағалау ісі бір жүйеге келтіріледі. Жаңа заң жобасын ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров таныстырды. Бастама таза парақтан тәсілі арқылы жүзеге асырылады. Бизнес үшін маңызды емес талаптарды қысқарту есебінен әкімшілік жүктемені азайту жоспарланған. Жедел ден қою шараларын қабылдау мемлекеттік органдарға құқық бұзушыларға заң жүзінде ден қоюға және бизнес субъектісінің кінәсінен туындаған халықтың өмірі мен денсаулығына қатер төндіретін қоғамдық қауіпті қолайсыз оқиғалардың басталуын болдырмауға мүмкіндік береді. Қазіргі уақытта мемлекеттік бақылау 9-нан астам кәсіпкерлік қызмет саласында жүзеге асырылады. Қазақстанда кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуге жемқорлық кедергі болып тұр. Бизнесті тексеретіндер шеттерінен пара сұрайды. Осылай деп дабыл қаққан депутат Ринат Саитов салаға қолдау емес, керісінше сау жасап отырмыз деп қапаланды. Сөзінше әр кәсіпкер жұмысын алаңсыз атқару үшін амалсыздан тексеріп келген мейманның қалтасын толтыруға асығады екен. Бізге көп өтініштер түсет. Мына шағын және орта бизнесте 2019 жылы қателеспесем мораторий жарияланды тексеруге басқасына, бірақ шағын және орта бизнестің сол мүмкіншілікті пайдаланып дамуына біресе пандемия кедергі болды, біресе кеп инфляция орды. Енді қазір 24 жылдан бері бітеді деп отыр. Олар екі көздері бақырайып қорқып отыр қазір. Бізді қайта тексере бастайды. Ол білесіз тексеру қалай болатын. Анау кел бір пара сұрайды, мынау кел бір пара сұрайды. Осы жағынан шағын және орта бизнесті қолдауда қандай әрекеттер жасалынады? Депутаттың сауалына жауап берген ұлттық экономика министрі бизнесті бақылау тетігі кәсіпкерлік кодексінде көрсетілгенін атап өтті. Ал шағын және орта бизнеске қатысты тиісті мораторий осы жылдың соңына дейін ұзартылғанын айтты. Келер жылдан бастап бизнесті жүргізуді жеңілдету мақсатында үкімет қадағалау саласында тәуелді басқару жүйесін енгізуді қолға алған. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана. Елімізде сұйытылған газ тапшылығы мәселесі жуғарада шешілмейді. Осылай деген энергетика министрі көліктерді жаппай газға көшірудің тиімсіз екенін айтты. Алмас Адам Сәтқалиевтің айтуынша, соңғы 9 айда газды тұтыну көлемі 25% артқан. Бұлай жалғаса берсе, бағада шарықтап кетеді деді министр. Елдегі ахуалды ретке келтіру үшін қазір министрлік сұйытылған газдың қосымша көлемін іздеп жатқанын жеткізді. Қазір нарықта автогаз тапшы. Біз министрлік ретінде жауапкершілік ала отырып, халыққа, тұтынушыларға, автокөлік жүргізушілеріне, мемлекет қазірдің өзінде жанармайдың бұл түріне қатысты күрделі мәселені бастан кешіріп отырғанын ашық айтуға мәжбүрміз. Бұл шаруа қысқа мерзімде шешілмейді. Тұтыну айына шамамен 225-250 мың тоннаға өсті. Қазақстанда баға өте арзан, бірақ бұл ұзаққа созылмайды. Біз барлық көлік жүргізушілеріне көліктерін сұйытылған газға ауыстырмауға кеңес береміз. Қазақстанда 2025 жылдың соңына дейін 5G желісі іске қосылады. 2000 ауыл мектебін Starlink жоғары жылдамдықты интернетпен қамту көзделген. Үкіметте өткен жиында шалғай елді мекендердегі байланыс жағдайы талқыланды. Әлихан Смайлов мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша республикалық маңызы бар қалалар мен облыс орталықтарында 5G желісін енгізу жұмыстарын жеделдетуді тапсырды. Қазір аймақтарда 800-ден астам 5G базалық станциясы орнатылған. Ұлттық жобаны іске асыруға 2024 жылдан бастап 2027 жылға дейін 1,5 триллион теңгеден астам қаражат жұмсалатын болады. Бұл соманың көлемді бөлігі, яғни 1 триллион 300 миллиард теңгеден астамы бюджеттен тыс қаражат. Мұның бәрі қазақстандықтарды жылдамдығы жоғары интернетпен толық қамтуға және елдің өңірлік цифрлық хабы ретінде позициясын нығайтуға мүмкіндік береді.
Онлайн-несие алу енді оңай болмау мүмкін. Еліміздің қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі жаңа қаулы қабылдады. Маңызды құжатта онлайн микрокредит алуға қатысты бірқатар өзгерістер енгізілген. Ол бойынша банктердің мобильді қосымшаларына қойылатын талаптар қатаңдатылған. Қаржы ұйымдары немесе банк қашықтан қызмет көрсету кезінде арнайы веб-қосымшалар мен бағдарламалық интерфейстер жасауға міндеттеліп отыр. Қауіпсіздік шараларын күшейту азаматтардың деректерін алаяқтардан қорғауға бағытталған. Жылдан жылға елімізде шағын инвазивті торакоскопиялық ота саны артып келеді. Бұл туралы алғаш рет жүрек ісігін алып тастау операциясын өткізген қалалық кардиология орталығының мамандары мәлімдеді. Медициналық мекемеде осы уақытқа дейін ұқсас диагнозы бар оталар дәстүрлі әдіспен ашық жүректі кесу арқылы жасалып келген. Шеберлік сабағының арқасында қол жетімді болған жаңа әдіс туралы толығырақ сюжетте. Алматы облысы шамалған тұрғыны Ділбәр Тәңірбергенова 5 баланың анасы. 58 жастағы әйел біраз жылдан бері есепте тұрған. Кейіннен жүректің қуыс ішілік қатерсіз ісігі, яғни миксома диагнозы қойылған. Оған қалалық кардиология орталығының мамандары алғаш рет Ресейден келген дәрігермен бірге жасандық қан айналымы жағдайында шағын инвазивті тороскопиялық операциясын жасаған. Науқастың айтуынша күрделі ота 4 сағатқа жуық уақытқа созылыпты. Узиға түстім. Узиға түскен кезде айтты. Жүректе какой-то образование призат бар деді. Сол әмес айтып отырып, бірінші рет көкірек кесілмеді, мына жақтан жасалды деп. А былай көкіректі жарған кезде қалсет кейіп, жүру ол қиынырақ болады екен. Осы уақытқа дейін ұқсас диагнозы бар операциялар дәстүрлі әдіспен ашық кесу арқылы жасалды. Ал шағын инвазивті тәсілмен отадан кейінгі асқынулардың қаупі азайған. Дәрігерлер экраннан бақылай отырып, жоғары сапалы визуализацияның арқасында отаны науқастың денесінде тыртық қалдырмай жасап шығады. Салыстырмалы түрде біздің классикалық ота жасалсақ, стенотомия арқылы төсті ортасынан ашып жасалған оталарда 2-3 айға шейін шектеулер бар. Науқастар 10 күннен кейін ешқандай шектеусіз өмірлерін жалғастырады. Адам тез қалпына келеді. Адам тез қалпына келеді. Да, в мире, в том числе в Казахстане. Е, әлемде соның ішінде Қазақстанда да мұндай диагноз бар адамдар жетерлік, бірақ көп жағдайда науқастар кеш анықталады. Бізге ауыр жағдайда түсетіндіктен отаны жедел жасауға мәжбүр болып жатамыз. Аталған ота оптикалық құрылғы эндоскоп арқылы жасалды. Ол денеге кеуде қабырғасының бірнеше пункциялары арқылы енгізіледі. Науқас енді алдағы уақытта жіті бақылауда болады дейді дәрігерлер. Келешекте орталық тағы да осындай оталарды енгізуді жоспарлап отыр. Жансаева Олжабек, Алишер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы. Ал Жезқазғанда салмағы 6 келі болатын батыр қыз дүниеге келді. Отбасындағы 6-шы баланың қазір жағдайы жақсы, үйлеріне жіберіліпті. Перинаталдық орталықтың дәрігерлері отаның сәтті өткенін айтады. Жалпы облыста соңғы бірнеше жылда бала туу көрсеткіші артқан екен. Жыл басынан бері өңірде 2815 сәби дүниеге келген. Ұлытау облысындағы әріптесіміз Алтынгүл Төлегенова жалғастырады. 38 жастағы Асен Бердалина осымен 6-шы рет ана атанып отыр. Бұған дейін 4 қыз бен 1 ұлды дүниеге әкелген әйел қазір өзінің де баланың да жағдайы жақсы дейді. Отбасындағы ірі туылғаны осы екен. Дүние есігін ашқан шақалақтың бойы 68 сантиметр. Бұл енді 6-шы сәбиім дүниеге келген. Салмағы 5-650 болды, бойы 68 сантиметр болды. Оған дейін 5-ші сәбиім. Осы кішкентай тұрмын, бұнда салмағы 5-200 болған тұғын. Бәрінің 30-ті салмағы, бойы да перзентханада дәрігерлер өте жақсы қарады. Аман етсен екеумізді де жанымыз аман алып қалып, босандырып, қадағалап, перзентханадан шыққанша дәрігердің бақылауында болдық. Барлық тексерістен өтіп, үйге аман есен шықтық. Жалпы Ұлытау облысында жыл басынан бері 2815 бала дүниеге келіпті. Өңірде 6 босандыру мекемесі бар. Соның бірі Жезқазған қаласындағы перинаталдық орталықтың мамандары соңғы бірнеше жылда аймақта туу көрсеткіші артқанын айтады. Соңғы уақытта үлкен салмақпен туылатын нәрестелердің көп екенін де жасырмады. Күні кеше кесертілік арқылы дүниеге келген қыз бала да осы орталықта туылған. Жезқазған мекемесінде роддомында тек физиологиялық босану емес, әртүрлі экстрагенитальды патологиясы бар жүкті әйелдерді босандырып көмек көрсетеміз. Осы 9 ай ішінде ірі балалар және алып балалар деп айтамыз. 19 әйел босанды, бәрінің жағдайы жақсы. Оның ішінде 10 әйелге кесертілігі жасалды.
үйлеріне аман-есен жіберілді. Жезған перзентханасында тек физиологиялық босану емес, әртүрлі экстрагентальды патологиясы бар жүкті әйелдерді босандырып, көмек көрсетеді. Ағымдағы жылдың 9 айында әрі балалар және алып балаларды дүниеге әкелген 19 әйел босандыпты. Бәрінің жағдайы жақсы, оның ішінде 10 әйелге кесір тілігі жасалып, барлығы аман-есен үйлеріне жіберілген. Жезған перзентханасы 2018 жылы акушер-гинекологтарға ғана емес, сонымен қатар бейінді мамандарға да көмек көрсету мақсатында облыстық көпсалалы ауруханаға көшкен. Қазір өңірдің барлық қалалары мен ауылдарына акушерлік көмек көрсетеді. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысынан. Осымен бүгінгі айтарымыз тәмәміз, өздеріңізбен қоштасамыз. Жақсы күндерде жолыққанша, Алматы арнасынан алыстамаңыздар.